Арма ардақты ағайын, бұл тікелей эфирдегі дәрігер кеңесі хабары вирустың өршіп тұрған дәл қазіргі кезеңінде оның алдын алу өте маңызды. Сондықтан бүгінгі эфирге біз маманын шақырдық, Талап Талдыбаев. Қош келдіңіз аға, төрге жайғасыңыз. Сәлеметсіздер. Сәлеметсіз бе. Құрметті көрермен, бүгінгі бағдарламада вирус қалай таралады, сақтық шаралары қандай, сіз ауырып қалсаңыз не істеу керек, иммунитетті көтерудің жолдары сияқты бірнеше сауалдарға жауап іздейміз. Сондықтан осы сұрақтар төңірегінде толғандырған сауалдарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Тікелей эфир нөмірі 40-17-57, қала коды 878-82 екен естеріңізге саламыз. Сондай-ақ WhatsApp желісі де жұмыс жасайды. 8-747-756-81-61. Хабарласыңыздар. Талап мырза, кейінгі кезде халық арасында ауырғандар көбейіп кетті. Себебі не? Енді бұл ауырғандардың көбейу себебі қарым-қатынастағы адамдардың бір-бірінің қарым-қатынасындағы болып жатқандарын өздері білмейді. Бұл 5 симптомны дейді. Белгісіз симптомдар бар адамдардың қазіргі кезде дұрыс ережелерді сақтамайды. Өздерінің ауырып жүргендерін білмей, қарым-қатынаса жиі болып, қазіргі таңда сол ауырған адамдардың жарысынан көбі осы белгісіз симптомды адамдардан жұғып атыр деп ойлаймын. Енді ол сол көбеюіне байланысты қазір біздің мемлекетіміз үлкен іс атқарып жатыр. Оның бірі мына ПЦР тексеріс анализ өткізу дейді. Тексерістен өткізіп, сол тексерістің барысында көбінесе жаңа 5 симптомды науқастар анықталып жатыр. Ауырғандарға қарағанда 5 симптомны дейдіміз жаңағы белгісіз. Енді ауырғандарға қарағанда ол симптомсыз жаңа тіркелгендер, олар өте қауіпті, иә? Иә, ол өте қауіпті, өйткені бұл адамдар өздерінің ауырып жүргендерін білмейді. Бірақ олар тасымалдаушы болады. Әбізе, ол міндетті түрде тасымалдаушы, өйткені олар ауырып жүргенін білмегендіктен, олар мына ережені сақтамайды. Егер ауырып жүрген адам, ол бірден бетперде киеді, алдын ала айтады, мен ауырып тұрмын, маған жақындамаңыз деген сияқты. Ал мынандай симптомы жоқ адамдар, олар білмейді де, жаңағы бетпердесіз жүре беруі мүмкін, қоғамдық жаңағы автокөлікке мінуі мүмкін, жаңағы дүкендерге кіріп өзінің шаруаларын істеп жатып, жан жағына таратып жүргенін байқамай қалады. Бұл өте қауіпті. Сондықтан құрметті көрермен, бетіңізге бетперде, қолыңызға қолғап кию өте маңызды. Қай жерге барсаңыз да? Қай жерге барсаңыз да, бұл өзі ереже. Енді аға, мынан қараңыз. Қазіргі кезде COVID-19 дейміз, коронавирус деп айтамыз ғой. Одан бөлек тұмау, пневмония сияқты бұрынғы жаңағы аурулар қосылып жатыр бұған. Бірақ енді жасыратыны жоқ, шілденің шіліңгір ыстығында тұмаумен ауырды дегенді бұрындар естімеуші едік. Иә, бұрынғы кезде ондай жоқ болатын. Тек қана простуда дейді, суық тигізіп алу, сондай жағдайлар кездесетін. Ал енді бұл тұмау ауыру, бұл өзі жеке бір сала. Ол тұмаудың басталу мерзімі қазан айында біз тұмауға қарсы дайындықтар жүргізе бастаймыз. Тұмаудың өршу мерзімі 90 қаңтар айлары, ақпан айларына келетті жылдағы дай. Сондықтан біз бұрынғы жылдары, бұрнағы жылдары осы тұмаудың алдын алу мақсатында ерте қимылдайтынбыз. Қазан айынан бастап епид кезеңге дайындық жүргізе бастайтынбыз. Кәрімгі екпе егетінбіз, е, тұмаудың? Осы қазан айына дейін екпені, тұмауға қарсы екпені уже сатып алынып, оларды салатын адамдарды белгілеп, тізімі жинақталып, екпе осы қазан айынан бастап салына басталынатын. Ол тізімге кіретіндер жаңағы жүкті әйелдер, көп ауыратын балалар, диспансерлік учетті тіркеуде тұратын адамдар, тағы өзіміздің медиктер, дәрігерлер, медицина саласында істейтіндер. Өйткені дәрігерлер, медицина саласында қызметкерлер бірінші осы аурулармен кездесетіндіктен оларды біз вакциналау иммундау шарасына кіргізіп қойылған. Ол
иммунитет пайда болу үшін 4 апта керек, сондықтан біз осы қазан қарашайларында біз иммундауды бітіреміз. Жел 90 қаңтар айына дайын болып тұрады. Бірақ бейіл жағдай басқаша. Бейіл енді, өздеріңіз білесі, бүкіл әлемде жағдай басқаша болыдыр. Бейіл алдын алу шараларын енді жасап үлгерген жоқсыздар? Енді бұл үлгерген жоқпыз деп айта алмаймын, өйткені Қытайдан басталған бұл нені... А, бұл жадыңыздар ма, болуы мүмкін? Өйткені бұл жауға келген, өйткені біздің мемлекетіміз ең бірінші болып шекараны жаптық, өздеріңіз білесіздер. Алдын ала шаралар қолданып, төтенше жағдай жариялады. Оның бәрінен карантин қойып, шетелден келіп жатқан азаматтарын тосқау қойып, енгізбеу мақсаттарында жақсы жұмыстар істелінді. Өте дұрыс уақытында істелген шара болды. Ал енді қазіргі жағдайға келсек, өршіп тұрғаны бұл жаңағы өзіңіз айтып өттіңіз, халық арасындағы симптомды, бес симптомды арасындағы болып жатқан жұқпа. Енді жұқпа бұл вирус болғаннан кейін, бұл ауа тамшы арқылы, қарым қатынас арқылы, және мына мысалы жаңағы ауру адам ұстаған жерлерді ұстап, байқамай, оның кейін оны сол кір қолыменен көзін, жаңағы аузын, мұрнына тигізсе жұғу деген болып жатыр. Сондықтан қазіргі ережені сақтаудың өзі үлкен бір міндет болып тұр. Енді рас, енді сақтық шараларын жеке басын гигиенасы деп айтып жатамыз. Қолғап киіп бармаймыз, рас дүкенге барамыз, мысалы қолғап кимейміз, бетпердеміз тақылмен. Дегенмен ауырып қалса адам, ауырып қалған күннің өзінде не істеу керек? Енді дәрігерге хабарласу керек екенін білеміз, жедел жәрдем шақыру керек екенін білеміз, бірақ қазіргі жағдайға байланысты елдің бәрі екінің бірі ауырып жатқандықтан ол кісілерді де түсінуге болады, иә? Шақырсақ сағаттап келмейді. Сондықтан ең алғашқы көмекті адам өзіне өзі қалай жасау керек? Бізден бастау керек. Енді қазір алғашқы белгілері әр адамда әртүрлі пайда болады да. Біреуінің мұрны бітіп, әлсіреу, бірден температурасы көтеріледі. Сондықтан бірінші қазіргі жағдайда, біріншіден қазір онлайн режим сияқты өзінің учаскелік дәрігеріне звондау керек. Ондай белгілер байқалса, бірден учаскелік дәрігерлеріңізге хабарласып, өзінің осы жағдайын түсіндіру керек, дәрігер сосын кейін өзінің кеңесін береді. Қандай дәрі қабылдау керек, қалай оны емдеуге жатады, оның ол кісілерді дәрігер неге алады, бақылау қалады. Телефон соғып бір-бірін айтып отыратын болады. Өйткені бірден емханаға жүгіріп барудың қазір қажеті жоқ. Ондай өйткені ол... Өйткені ауруханадан да олар вирусты жұқтырып алуы қалып. Алуы мүмкін, өйткені ол жерге барған адамдар бір-біріне жұқтыруы мүмкін. Сондықтан ең алдын алудың бір тәсілі бұл арақашықтықты сақтау, үйде отырып. Оқшауланып, үйде отырып жаңағы дәрігердің кеңесін алу. Қазір енді WhatsApp жүйесі бар, жаңағы телефон бар, сондықтан қолдануға болады. Қазір сол жүйеге еніп жатыр, өршіп тұрған кезінде. Иә, сондықтан құрметті көрермендер, егер бойыңыздан әлсіздікті, немесе ыстығыңыздың көтерілгенін, және де сол сияқты жөтелді, мұрынның қышуы сияқты симптомдарды байқалса бойыңыздан, демек сіз паниковать етпей, бірден жаңағы өзіңіздің учаскелік дәрігеріңізге хабарласыңыз. Дұрыс қой? Енді дәрігерлік учаскелік дәрігер дейміз, немесе жаңағы жедел жәрдем дәрігері болсын, енді вирустың дәл ошағында жүрген осы медицина мамандары, иә? Ең бірінші біз соларды қорғауымыз керек, иә? Оларға қазір қандай қорғаныс шаралары жүріп жатыр? Енді өздеріңіз білесіздер, бірінші алдыңғы шепте дейміз, алдыңғы қатарда жедел жәрдем мамандары. Алғашқы телефон соғылу сол кісілерге келеді, сол кісілер барып, сол барған жерінде өзінің сол жағдайын көреді,
жаңағы шақырған адамның жағдайын көреді. Қазіргі заманда осы қазіргі кезде қашықтықты мейлінше сақтау, мейлінше қарым-қатынасты азайту мақсатында сол дәрігер шешеді. Ол қазіргі кезде қызуы көтеріліп, нақты сипаттамасы келіп тұрса қазіргі осы вирусқа, онда қазір әрбір қалада болсын, ауданда болсын провизорлық стационарлар ашылып қойылды. Соған бірден алып кетеді. Емханаға да кіргізбейді. Ал енді емханада бізде шұғыл түрде, қазіргі күні шұғыл түрде ғана көмек көрсетіліп отыр. Мысалы, аппендицит болып қалуы мүмкін, жүкті әйел келіп босанатын уақыты болуы мүмкін. Сондай жаңағы ота жасау керек болады аппендицитке, тағы басқаларға. Оларды біз шұғыл түрдегі осындай жағдайларға көмек көрсетіледі. Енді дәрігерлер, мед қызметкерлердің ең қағидасы мына бетпердеменен жұмыс жасау, арақашықтықты сақтау, бір жарым метрден арақашығында қолды әрбір келген адамнан кейін, пациент дейміз, қолды жуу, сосын кейін бір реттік қолғаппенен жұмыс жасау, бір реттік бетпердені әрбір 3 сағат сайын ауыстырып отыру. Одан мына қабылдаған адамдарды дәліздерде көп адам тұрмау. Соның бәрін қадағаласа? Қадағаласа, мына нені сақтауға болады. Жақсы. Бізге енді мына WhatsApp желісі жұмыс жасайды дедік қой. Бізге хабарласқан Атыраудан хабарлама жіберіпті. 4 күн болды, температура 38-39 дейді. Бір азайып, бір көтеріледі. Дәрігердің емін алып жатырмын. COVID-ке анализ алды. 3 күн болды, қорытындысы әлі берілген жоқ дейді. Не істеу керек дейді? COVID-ке қорытындысы тапсырған, ол алған күні алынады. Алынғаннан кейін сол алынған COVID-тің анализі жаңағы зертханаға түскен күні. Түскен күннен бастап 3 күн ба? Жоқ, түскен күні ертеңінде дайын болу керек. Өйткені түскеннен кейін зертханада ол тексеру басталады. Енді демек ол түскетін уақыт болады ғой 3 күннің ішінде, е? Болу керек. Енді не істеу керек? Белгілі болмай тұр, қорытындысын әлі алмай тұр. Көрермен не істеу керек? Көрермен өзінің тапсырған жаңағы мекемеге телефон шалу керек, осында айту керек. Өйткені әрбір мекемеде осы анализдердің қорытындысына жауапты мамандар болады, бекітілген. Түсінікті, рахмет. Вирусқа қарсы препараттар тізімі шықты ғой, мысалы митрит дейміз, сифазолин дейміз және тағы да басқалар. Бұл дәрілерді халық қазір дәрігердің нұсқауынсыз өздері аптекадан алып, дәріханалардан алып қолданып жатыр. Бұл дұрыс па? Тіпті өстіп қолданған күннің өзінде қандай жаңағы сақтық шараларын сақтау керек? Енді қазір кезде ажатаж дейміз ғой, осы дәріханаларды көптеген вирусқа қарсы дәрілердің көпсі жоқ болып жатыр. Оны телевизордан да айтып жатыр, жаңа брифингте де айтып жатыр. Енді оны кеше болған брифингте айтылды, бәрі жеткізіледі әрбір дәріханаға. Бірақ халықтың қазіргі ажатажы, мен ойлаймын, дұрыс емес. Ол, мысалы, парацетамолды алады, ол парацетамол тек қана қызылу ғана түсіреді, а вирусқа ол қатты әсер етпейді. Бүгін таңда цефазолин дедіңіз, бұл антибиотик. Антибиотикті осы қазір рецептсіз бірде-бір дәріхана бермейді. Өйткені кезінде рецептсіз таратылған антибиотиктердің арқасында бізде қазір халық арасында осы антибиотиктерге шыдамды бактериялар өте көбейіп кетті. Дегенмен ауырып жатқандар бар ғой оның? Енді ауырып жатқандар бар. Бұның бәрі дәрігердің, емдеуші дәрігердің нұсқауы мен рецепті мен жүргізілу керек. Құрметті көрермен, осы жерде тағы да бір нәрсені ескеріп айта кетейік. Антибиотикті өз беттеріңізбен дәріханалардан барып алуға болмайды, оны ішуге болмайды. Дұрыс қой? Дұрыс. Міндетті түрде учаскелік дәрігеріңіз, болмаса жаңағы қатты ауырып бара жатсаңыз жедел жәрдем шақыруларыңыз қажет.
дұрыс, өте дұрыс. Дұрыс, иә. Енді жаңа температура ғой, қазір көп жағдайда, көп халықтың сұрайтыны температура. Негізі медицина мамандары айтады, температураның 38-39-ға жеткенше адам жаңағы ішкі организм өзі күресу керек дейді. Оғанға дейін біз мысалы кішкен температурамыз көтерілсе не істейміз? Парацетамол алып басып тастаймыз. Ол дұрыс па? Енді қазір ол дұрыс емес деп ойлаймын. Өйткені мына ағза өзі күресу керек. Мына әрбір түскен вирус болсын, қандай сырттан түскен затқа организм реагирует дейміз ғой. Реакциясы ол бірінші температура береді. То есть организм сол нені күресуін бастады деген сөз. 38-ден асқан кезде, 38,5-нан асқан кезде, 39 тамамдаған кезде температура, онда оны түсіру несіне кірісу керек. Өйткені 40-тан асып кетсе, ағзадағы жаңағы ағауыз дейміз белоктардың жұмысы тоқтап қалуы мүмкін. Бұл өте қауіпті. Жақсы. Енді қазір белгілі бір аурулармен есепте тұрған жаңағы адамдарға тегін дәрі-дәрмек беріледі. Ал COVID-пен есепте тұрған адамдарға тегін дәрі-дәрмекпен қамтылған ба? Енді COVID-пенен тегін дәрі деп айта алмаймын, өйткені бұл кісілер ауырған кезде бұл вирустық инфекция ғой, жұқпа. Жұқпадан кейін жазылып шығады. Ол 2-7 ғана ішінде емханада, жаңағы стационарда дейміз, ауруханада жатып емделіп шығады. Шыққаннан кейін олар таза қайтадан жаңа ПЦР анализіне тапсырғаннан кейін анықталмаған болса, ол кісілер сауығып шықты деген адамға есептелінеді. Ал енді емді стационарда өзінің клиникалық емдеу протоколы бар. Қазіргі бекітілген ол клиникалық протокол өзі жағдайға қарата өзгеріп отыр. Қазіргі сол соңғы протокол бойынша барлық дәрі дәрмектер бесплатно тегін сол стационар арқылы жасалынады. Ал енді үйлеріне қолына беру деген жоқ ондай. Жақсы. Қазір енді ақпараттың аға дамыған заманды ғой. Сондықтан бір-бірімізге жаңа WhatsApp желісі болсын, басқа да әлеуметтік желілер арқылы бір-бірімізге жаңағы ақпаратты алмастырып жатырмыз, иә. Соның бірі мынандай. Қазіргі кезде де иммунитетті көтеру ең маңызды мәселе болып тұр ғой. Оны көтерудің жолдары қымыз, саумал, шұбат дейді. Енді бұл өзіміздің ата-бабаларымыздың ежелден қолданып келе жатқан азық түлігі. Енді бұл сүт қой, бұл енді сүт болғаннан кейін сүттің құрамы өте бай жаңағы дәрумендерге, макро-микро элементтерге, сосын кейін жаңағы иммунитеттік, жаңағы иммунитетке керекті құрамдас бөліктерге өте бай. Оны өзіңіз ойлап қараңыз, жаңбыр көп жауса, өсімдік жақсы өседі, шөп жақсы өседі. Тура сол сияқты, мына жаңағы қымыз болсын, саумал болсын, шұбат болсын, оны қолданған сайын сондағы керекті құрамына керекті, жаңа иммунға керек құрам молынан түсіп тұрса, адамның иммунитеті әрқашанда дайын тұрады, және көтеріп мықты болып тұрады деген ғой енді. Әлсіз болмайды. Демек пайдалы. Пайдалы, өте пайдалы. Енді қазір дәріханалардан аскорбинка дейміз ғой. Осы дәруменді алып жатқандар көп. Пайдасы. Енді бұл дәрумендердің мен айтар едім, ешқандай несі зияны жоқ. Зияны жоқ. Пайдасы болмаса зияны жоқ. Өйткені мына қазіргі кездегі тапшылық дейміз, экология дейміз, әр кезде дәрумендерді алып тұру керек. Ол аскорбинка болсын, жаңағы құрамдас, үлкен құрамды А, Б, С деп, Б деп нетілген витаминдер бар ғой бізден дәрумендер. Олардың бәрін арасында ішіп тұру керек. Пайдалы. Ол өте пайдалы. Жақсы, рахмет. Витаминсіз болмайды. Аха, енді соңғы сұрақ бізге уақыт та өз мәресіне жетіп қапты. Осы әлеуметтік желіде өткенде бір жарнаманы оқып қалдым. Екі апта бұрын COVID-тен жазылған науқастар ауруханаға келіп қан тапсыруларыңызды сұраймын деген. Иммуноглобулин туралы тәсіл бар. Ол бұрыннан бар. Мысалы, құтырма ауруына қарсы, кене энцефалитіне қарсы қолданылады иммуноглобулин деген.
енді ол кәдімгі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының есіменен сертификатқа қолдауыменен ол қазір қолданылып жүр. Енді мына ковидке келсек, енді оны сондай иммуноглобулин шықты деген ақпарат жоқ. Оны ешкім әлі сертификациядан өткізіп қолданысқа енгізген жоқ. Сондықтан қазір мына клиникалық емдеу протоколы бойынша барлығы сол бойынша ғана жүргізіледі. Заңдастырылған түрде ғана. Әлі демек ол әлі расталмаған ақпарат. Ақпарат ол әлі нетілмеген әлі. Жақсы. Аға, рахмет сізге бүгінгі бағдарламаға келіп, халыққа керек кеңесіңізбен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Халықтың денсаулығын емдеуде талмай, шаршамай еңбек ете беріңіздер дейміз. Ал құрметті көрермен, аман болыңыздар.